Жекпе-жек қазақ үшін жат дүние емес. Ал бүгінгі ережесіз жекпе-жектің қырсыры неде? Қалайша ереже жоқ деп таңғалмай, үйренуді бастайын. Her bir jekpe-jekte özünün ережесі болады, тәсілі болады. Біздің ереже өзі басқаша айырмашылығы бар. Әр бір адам дайындықсыз осы бізге келіп қатысып, өз-өзін қорғау үшін әдістерді үйрене алады. Тіккен соға бір, екі күн кіріп, мына қолмен қорғанамыз, дізеден. Алда тартсаңыз. Тартып алып, аяғына ұстап, тартамыз. Лифте, тар жерде, тар көшеде, мындай. Бұл қарсылас кеп қалғанда, адам жаңағындай тас қалақтап, білмей қалады, не істеу керек екен. Жақын жерде, хоп, артынан кетіп, отырғызып. Тұрып, мына, қолдан жаңағындай қиқындыру әдісімен тауып алады. Көрермендер, сіздер мен сияқты қыздарды нәзік, өзін қорғай алмайды деп ойлап қалмаңыздар. Оған дәлел, егер де қарсылас сізге шабуыл жасаған сәтте, қарсы соққы жасап, қолынан ұстап, бұл жерде басысы жамбасқа және аяқтан шалуды бір сәтте жүзеге асыру керексің. Ең соңында қатты соққы жасап, есінен тандырасыз. Ережесіз жекпе-жекті меңгерген адамның бойында өзіне деген сенімділік пайда болады. Ал мақсатшылдық осыдан туындайды емес пе? Ендеше баршаңызды спорт әлеміне шақырамын. Өйткені мұнда өмір ғажап!